Сәлеметсіздер ме құрметті теңірсін тілім алушылары. Мәтінді есептер шығару бөлім бойынша жиынтық бағалаудың екінші нұсқа тапсырмаларына шолу жасап бастайық. Бірінші тапсырма квадрат теңдеу құру және оны шешуге байланысты. Екінші тапсырма бөлшек рационал теңдеу құру және оны шешуге байланысты. Сонымен бастайық. Біріншісі берілген мұқият оқимыз. Тік төртбұрыштың бір қабырғасы екіншісінен 3 см-ге кем, ал ауданы 180 см квадрат. Тік төртбұрыштың қабырғалары мен периметрін табыңдар. Бұл жерде де өздеріңізге ыңғайлы болу үшін қарапайым ғана сызбасын сызып алыңыздар. Тік төртбұрыш қабырғалары А және Б, ауданы 180 см квадрат. Бізге берілген А қабырғасы нақты сан мәні жоқ. B қабырғасы, оның да нақты сан мәні жоқ, бірақ одан, яғни A-дан 3 см-ге кем. Ауданы 180 см квадрат. Табуымыз керек A қабырғасын, B қабырғасын және периметрін. Бұл жерде де S ауданы табу формасын қолданасыздар. Көбейтіндісі, яғни ені мен ұзындығының. Біздің жағдайда A және A азайтылған 3-тің көбейтіндісі тең болу керек 180-ге. Жақшаны ашып, A квадрат азайтылған 3A және 180-ді сол жақ бетке өткізіп, квадрат теңдеу құрып алайық. Дайын квадрат теңдеуіміз. Енді бұл жерде қарайтын болсаңыздар, берілген квадрат теңдеу, келтірілген квадрат теңдеу, бірінші кезекте соның алдындағы таңбаға қараймыз. Ол теріс таңба екен. Демек түбірлерінің таңбалары да қарама-қарсы таңбалы. Таңбаларын анықтап алдық. Енді 180-ді көбейтуге жіктейтін болсақ, 12 және 15 деп алайық. Минус 12 мен 15-тің көбейтіндісі минус 180-ді береді. Минус 12 мен 15-тің қосындысы 3-ті береді. Оны қарама-қарсы таңбамен аламыз. Демек түбірлері тексерілді дұрыс. Ол тексергеніңізді жазып қойсаңызда болады. Бұл жерде біз таңдаған түбір 15-ке тең болады, өйткені біз іздеп жатқанымыз ұзындық, ол теріс таңбалы болуы мүмкін емес. Сонымен А қабырғасы белгілі болды 15-ке тең екен, сантиметр өлшем бірлігі. Б қабырғасы одан 3 сантиметрге қысқа, онда 12 сантиметр. Периметрі 15 және 12-нің қосындысын 2 еселегенге тең, бұл жерде 54 сантиметр. Жауапты жазайық. Сонымен бірінші есеп дайын. Екінші есепті бастайық. Берілген мұқият оқимыз. Катер өзен ағысына қарсы 12 км, ал өзен ағысымен 16 км жүрген жолға 5 сағат уақыт жіберді. Егер өзен ағысының жылдамдығы 2 км сағат болатын болса, онда катердің меншікті жылдамдығын табыңдар. Бірден кесте құрамыз. Сол арқылы теңдеуін құру өте тез дайын болады. Қолданатын формамыз S тең V көбейтілген T формуласы. Өзен ағысын бойымен және ағысқа қарсы деп алып кестені толтырайық. Ағысқа қарсы жүрген жолы 12 км екен, ағысымен жүрген жолы 16 км екен. Жалпы уақыты 5-ке тең жүрген жолға кеткен уақыты. Оны соңына қарай құрастырамыз. Бұл жерде бізде іздеп тұрғанымыз меншікті жылдамдығы, оны X деп белгілейік. Ағыс жылдамдығын бірінші жолға қосамыз, екінші жолға азайтамыз. Өйткені бұл жерде ағыс бағытымен болса, ағыс жылдамдығы қосылады, ағысқа қарсы дейтін болса, ағыс жылдамдығы азайтылады. Ары қарай формуламыздан T-ны S және V арқылы өрнектеп алатын болсақ өзара қатынасы, біздің жағдайда ол 16-ның X қосылған 2-ге қатынасы және 12-ның X азайтылған 2-ге қатынасы. Енді осы жерде жалпы уақытты қолданып теңдеу құрсақ болады. Жалпы уақыт дегеніміз ағыс бойымен және ағысқа қарсы жүрген жолға жіберген уақыттарының қосындысы. Демек, ағыс бойымен жүрген уақыты, ағысқа қарсы жүрген уақыты қосындысы 5-ке тең. Бөлшек рационал теңдеуіміз дайын. Ары қарай бірінші кезекте 5-ті сол жаққа өткіземіз. Енді бөлшек рационал теңдеу шешудің 6 қадамын бастасақ болады. Бірінші кезекте мүмкін мәндер жиынын анықтаймыз. Бұл жерде бізде x тең болмауы керек екен, плюс минус 2-ге, өйткені бөлшектің бөлімдерін нөлге теңестіретін осы сандар. Ал ортақ бөлім ретінде осы екі бөлшегіміздің өзара көбейтіндісін таңдаймыз. Енді әрқайсына толықтауыш көбейткіштерін көбейтіп алып, тек қана алымын қарастыратындай етіп жазып алсақ болады. 16-ның толықтауыш көбейткіші x азайтылған 2, 12-ның толықтауыш көбейткіші x қосылған 2, азайтылған 5-тің толықтауыш көбейткіші, жалпы таңдаған 2 жақшадағы көбейткіштеріміз тең болады 0-ге. Ары қарай жақшаларды ашамыз. Бұл жердегі x азайтылған 2, x қосылған 2 қысқа көбейту формуласы бойынша x квадрат азайтылған 4-ті береді. Бірден минус 5-ке көбейтіп кететін болсақ,
түрінде болады. Ұқсас мүшелерін астын анықтап алу үшін сызып қояйын. Сол бойынша біріктіріп ақшам дайымыз. X квадраттың қасында ешқандай ұқсас мүше жоқ, өзім көшіріп жаздым. 16x пен 12x'тің қосындысы 28x'ті береді. Минус 32, плюс 24 және плюс 20 дегеніміз бізге есептейтін болсақ плюс 12'ні береді. Бірден осы жерде минус 1-ге бөліп алайық квадрат теңдеуімізді. Өзімізге шығаруға ыңғайлы. Демек барлық таңбалар қарама-қарсы таңбаға ауысады. Квадрат теңдеуімізді құрып алдық. Ары қарай осыны шығару керек. Бұл жердегі теңдеуіміз толық квадрат теңдеу. Дискриминантын табатын болсақ, алдымен формуласын жазып қойыңыздар, одан кейін барып сан мәндерін қойып есептейміз. Дискриминант b дегеніміз бізде минус 28, оның квадраты азайтылған 4, а c дегеніміз минус 12. Тең болады. 28-дің квадраты 784. 2 қарама-қарсы таңба қосу болып кетеді өзара. Көбейтіндімізден 240 саны шығады. Тең болады 1024-ке. Енді 1024 нешенің квадраты екенін жатқа білетін шығарсыздар, ол 32 санының квадраты. X1 және X2 түбірлерін енді тапсақ болады. Алдымен формуласын жазып қояйық. Минус b, минус дубрасты дискриминант, бөлінген 2a, минус b, плюс дубрасты дискриминант, бөлінген 2a. Есептеп бастайық. X1-іміз тең болады. Минус минус 28 дегеніміз бірден 28 деп таңба жойылып жазайық. Азайтылған 32. 32-нің квадраты бірден өзі 32 шығады. 2a. Есептейтін болсақ, бұл жерде минус 4 бөлінген 10. 10 ақшамдайтын болсақ, қысқартып жіберіп, минус 5-тен 2 болады. Бұл X1-іміз. X2-іміз болса, 28 қосылған 32 бөлінген 2a. Бұл жердегі қосындымыздан 60 саны келіп шығады. Оны 10-ға бөлшеретін болсақ 6. Сонымен 2 түбірді тауып алдық. Біз іздеп жатқан өлшем бірлігі жылдамдық еді. Ол теріс таңбалы болуы мүмкін емес. Сол үшін жауап ретінде тек қана бір түбірді таңдаймыз. Ол біздегі катердің жылдамдығы 6 км сағат болады. Екі есепте дайын. Мұқият қарап шығыңыздар. Бұл бізде мәтінді есептер шығару бөлім бойынша жиынтық бағалаудың екінші нұсқа тапсырмалары еді. Есептер толық нақты түсінікті болса, лайк басып қойыңыздар, каналға тіркеліп қойыңыздар. Барлықтарыңызға сәттілік.